Облыстық халық шығармашылығы үйінде едіге деген ерекен атты жыршылар байқауы өтті. Бұл қыркүйек айында өтетін республикалық жарыстың іріктеу кезеңі. Байқауға қатысуға ниет білдірген үміткерлердің қай-қайсысы да осал емес. Күміс көмей жезтаңдай жыршылар қасиетті домбырамен терме айтып, құлақтың құрышын қандырды. Жыр мүшайрасына 13 жыршы қатысты. Жалпы Ақтөбе өңірінде республикалық жыршылардың сайысы болып, ішінара болып жүргенменен облыстық дәрежеде өз күйінде бұл тарихта тұңғыш рет өтуі. Өткені Ақтөбенің өңірінде бұрын талай-талай дүлдүл жүйрік жыраулар болғанымен кейін кешеңдеу қалып қойған. Жыр айтпақ түгіл терме айтатын, қыстақса терме айтатын өнерпаздардың өздерінде тауып алып қиынға соғып кеткен жағдай болды. Жалпы азмаз термешілер әр жақтан теріп құрап айтқанменен осы Ақтөбе өңірінің өзіндегі ақын жыраулардың шығармаларын көп орындап жүрген жоқ. Сондықтан сол өздерінің репертуарына енсін деген ойменен бірінші кезеңде тек қана Ақтөбе өңірінің ақындарының жырауларының шығармасы орындасын деген ойменен сөйткенбіз. Шүкір жырауларымыз дайындалған. Осы сайыста бәйге алғандар келесі аманшылық қоты республикалық жарысына қатысады деп отырмыз. Едігенің жыр байқауын ұйымдастырып, осы елімізде Ақтөбе өңірінде едігенің жыр мектебін ашып жатқанына біз үлкен қуаныштымыз. Осында біздің жасымыздың мысалы 18-ден әрман қарай жаңағы жас шектемей қатыстырып жатқанына қуаныштымыз. Осында келіп бұрышта шаң басып қалып жатқан домбырамызды қайттан қолымызға алып, жарсындықты қайттан жаттап,